Сәлеметсіңдер ме балалар? 8-ші сабақ көптамбалы сандардың моделі сандар тізбегі. Бірінші есеп кестедегі сандарды оқы. 5000, 45000, 345000, 300000, 205000, 670000. Разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде жазатын болсақ, 345000. 300 мың, қосу 40 мың. Мынау 100 мыңдықтар разряды, 10 мыңдықтар разряды, және де 5 мың. Бұл 1 мыңдықтар разряды болып саналады. Енді кез келген басқа сан 379 мың болатын болса, 300 мың. Қосу 10 мыңдықтар разряды 70 мың, және де 1 мыңдықтар разряды 9 мың. Оқы, түсіндір, есепте. 300 мың қосу 70 мың, мәні 370 мың. Келесі есеп 300 мың қосу 200 мың, мәні 500 мың. 350 мың қосу 210 мың, мәні 560 мың. 18 мың қосу 9 мың, мәні 27 мың. 300 мың қосу 453 мың, яғни 753 мың. 600 мың қосу 95 мың, қосу 200. 600 мыңға 95 мыңды қоссақ 695 мың 200 шығады. 695 мың 200 шығады. Келесі есеп 450 мың, 450 мың қосу 20 мың, қосу 5 мың, 475 мың болады. Келесі есеп 15 мың қосу 4 мың, қосу 300, қосу 5. Яғни 15 мыңға 4 мыңды қоссақ 19 мың 305. 19 мың 305. 800 мың қосу 10 мың, қосу 400. 810 мың 400 болады. 810 мың 400. Келесі есеп 60 мың қосу 7 мың, қосу 80. 67 мың 80 болады. Яғни бұл жерде 300 мыңға 200 мыңды қосса 500 мың, 350 мыңға 210 мыңды қосса 560 мың, 18 мыңға 9 мыңды қосса 27 мың, яғни 18-ге 9-ды қоссақ 27, 300-ге 453-ті қоссақ 753 дегендей. Ал бұл жерде 600 мың дегенде бұл 100 мыңдықтар, 95 мың 10 мыңдықтар, 200 деген сол бірлік, міні бірлікке жатады, бірліктер классына. Мына жақта 450 мың дегенде 450 мың деген 100 мыңдықтар, 20 мың дегеніміз 10 мыңдықтар классы, 5 мың дегеніміз 1 мыңдықтар классына жатады. Сол сияқты 60 мың 10 мыңдық, 7 мың 1 мыңдық, 80 ол жаңағы 0 ол бірлігі, 8 ол ондығы, бірліктер классына жатады. 67 мың 80 шығады. Бұл жерде 530 мың деген сан берілген. 5 ол 100 мыңдық, 3 10 мыңдық, 0 1 мыңдық.
Яғни бірліктер класы 0-ге тен, 345 мың, 300 мыңдық, 4 10 мыңдық, 5 1 мыңдық бірліктер класы 0-ге тен екен. 203 мың, яғни 2 дегеніміз 100 мыңдық, 0 дегеніміз 10 мыңдық, 3 дегеніміз 1 мыңдық бірліктер класы 0-ге тен. 530 деген сан, 5 дегеніміз 100-дік, 10-дық бірлік. 345-те 3 дегеніміз 100-дік, 4 дегеніміз 10-дық, 5 дегеніміз бірлік. 203 саны, 2 дегеніміз 100-дік, 0 дегеніміз 10-дық, 3 дегеніміз бірлік болады. 4-ші есеп, салыстыр тура теңдікті дәптеріңе жаз. Салыстыратын болсақ, 52 мың және 5200. Яғни 52 мың үлкен екен. 32 мың және 32 мың. 32 мың мен 32 мың екеуі тең, яғни екі жағы да бірдей. 302 мың және 300 мың. Әрине 302 мың үлкен. Енді тура теңдікті дәптеріңе жаз дейді. Тура теңдік бізде мынау ғана. Яғни 32 мың тен 32 мыңды дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. 5-ші есеп, сандарды разрядты қосылғыштарға жікте. Яғни 470 мың деген сан бар екен. 470 мың. Разрядты қосылғыштарға жіктесек 400 мың. Қосу 70 мың. Келесі 953 мың. 900 мың. Қосу 50 мың. Қосу 3000. Яғни 6-шы есеп, мәтінді оқы, санды деректерді пайдаланып, теңсіздіктер құр дейді. Солтүстік Қазақстанның орманды даласында бұғы, елік, ақ қояндар кездеседі. Ғалымдар оларды бір апта бойы бақылап, 120 бұғы, 230 елік және 310 аяқ қоянды тіркеді. Енді бізге теңсіздіктер құру керек, яғни салыстыруымыз керек. 120 үлкен ба, әлде 230 үлкен ба? Әрине 230 үлкен. 230 үлкен ба, әлде 310 үлкен ба? Әрине 310 үлкен. 120 үлкен ба, әлде 310 үлкен ба? Әрине 310 үлкен. 7-ші есеп, қима қағаздағы өрнектерді пайдаланып, теңсіздіктер құр және жаз дейді. Яғни, теңсіздік құру керек екен. 4 көбейту 8 ба, әлде 9 көбейту 2 ма, қайсы үлкен екен. Яғни, 4-ке 8-ді көбейтсек 32, 9-ға 2-ні көбейтсек 18. Әрине, мына жағы үлкен. 12 бөлу 2 үлкен ба, әлде 18 бөлі 9 үлкен ба? Әрине, бізде 12 бөлі 2 үлкен болып саналады. 9 көбейту 4 үлкен ба? Әлде 12 бөлі 3 үлкен ба? Әрине, 9 көбейту 4 үлкен. 7 көбейту 4 үлкен ба? Әлде 5 көбейту 4 үлкен ба? Әрине, 7 көбейту 4 үлкен екен. 8-ші есеп, сенің алдында 3 жұмбақ хат тұр. Оларды көшіріп жазу кезінде әр қайсысынан сандар жоғалып кеткен. Әр хаттағы сандардың орналасу заңдылығын тауып, жоғалған сандарды ата дейді. Яғни бұл жерде заңдылық қалыптасқан, сол заңдылық бойынша қалып қалған санды табуымыз қажет. Мына жерде яғни 2, 4, 6, яғни әр қайсына 2-2-ден қоса отырып, 2-ге 2-ні қоссаң 4, 4-ке 2-ні қоссаң 6, 6-ға 2-ні қоссаң 8, 8-ге 2-ні қоссаң 10. Мына жерде 360, 320, 360, 320, яғни екеуінің арасында 40
40-ты кеміткен 360-тан 40-ты кеміте 320, 320-дан 40-ты кеміте 280, 280-нен 40-ты кеміте 240, одан 40-ты кеміте 200. Яғни мына жерде 3-ші жерде 2 2 2 3 3 3 3 4 4 4. Яғни мына жерде 3 1 болады, иә? 1 1 1 2 2 2 3 3 3 4 4 4.